Қызылордада латынша оқитын Кейуана тұрады. Баршат Әбубәкірова шамамен 70 жыл бұрын азғана дәріс алған екен. Содан бері құйма құлаға жей латының бірде-бір қарпын ұмытпаған. 90 талқымдаған қартанадан біздің арнаның тілшісі Мөлдір Қожахметова дәріс алып келді. Баршат Әбубәкірова латын әліпбиіне судай. Сұрапыл соғыс жылдары марқұм ағасы Байжұман Әбубәкіровтің латынша жазып қалдырған поэмасын үтір нүктесіне дейін жаттап алған. Қазір беті әбден сарғайып кеткен көне жазбаны күнде бір рет парақтап шықпасам көңілім көншімейді дейді. Он жастан бағып жүрді байдың қойын. Құлайтар байда болды сыматтойын. Біздерді оратын ет. Жақсы бол деп, балаларда істеп жүр құтты тойын. Кейуананың айтуынша Қызылорда қаласы Астана болып тұрған тұста латын әліппен қолдану аздап қолғалынған екен. Енді бұл дәстүрдің қайта жаңғырып жатқанын құптайтынан жеткізді. Латын тіліне көшіп, онымен оқу, еді қазір оқыған балдар үшін қиын ол. Оны меңгере алмас, а қазіргі. Жастан бірінші класстан бастап оқытса, ода дұрыс болар деген ойым бар менің. 40 жылда мектепте сабақ берген қарт ұстаз 90-да алқымдаса да елде болып жатқан жаңалықтарды мүлт жібермейді. Сондықтан латын әліпбиіне көшу мәселесін жіті бақылап отырады. Тіпті қажет болса осы бағытта білген түйгенін жастарға үйретуге де дайынмын деп отыр. Кенжекарбаева, Мөлдір Қожахметова, Қайрат Рабаев, 7-ші арна, Қызылордадан.